Сәлеметсіздер ме 4-ші сынып оқушылары. Бүгін сіздерде қазақ тілі сабағы. Алматы облысы Сарқан ауданы Мағжан Жұмабаев атындағы орта мектептің бастауыш сынып мұғалімі Есеркеева Эльмира Орнықбековна. Сабағымыздың тақырыбы табиғат ғажайыптары бөлімі бойынша фонетика әлеміне саяхат. 7-ші сабақ. Сабағымыздың мақсаты өткенді қайталай отырып, оқушыларды тыңдаған мәтіні бойынша мазмұндама жазуға машықтандыру. Сабағымызды тіл дыбыстары жайлы білімімізді еске түсіруден бастайық. Дыбыстар неше топқа бөлінеді? Дұрыс айтасыңдар, жақсы. Айтылу ерекшелігіне қарай дауысты дыбыстар неше топқа бөлінеді? Өте жақсы. Ал енді дауыссыз дыбыстардың түрлерін есімізге түсіріп көрейікші. Керемет, жарайсыңдар. Қалай ойлайсыңдар? Осы сала тіл ғылымында қалай аталады? Білгілерің келе ме? Онда еске сақтап алайық. Фонетика дегеніміз тіл білімінің, яғни тілдің дыбыстық жағын зерттейтін саласы. Ал балалар, енді бейнероликке назар аударайық. Алтынемел қорығының ең ерекше жерінің бірі осы Әншіғұм төбесі. Айғайғұм деп те аталатын төбе үлкен және кіші қалған тауларының етегінде орналасқан. Биіктігі 150 метр, ұзындығы 8, ені 3 шақырым болатын төбеден әр түрлі үн шығып тұрады. Ол бірнеше шақырымға еркін жетеді. Құм жел әсерінен қозғалғанда одан кәдімгі сырнайдан шыққан әуенді естігендей боласыз. Ал егер жел күшейсе, ұшақтың гүрілі сияқты дауысқа ұласады. Бұл құбылысты мамандар құмның ұсақ бөлшектерінің бір-біріне үйкелуінен деп түсіндіреді. Ал ел арасында Әншіғұм жайында аңыздар жеткілікті. Аңызға сүйенсек, мұна құмның астында Шыңғысхан өзінің сенімді жауынгерлерімен жерленген екен. Ал сиқырлы құмнан шығатын әуенді хан рухы өз ұрпақтарына жеңістері жайында сыр шерткені дейді. Құмның тағы бір ерекшелігі, ол орын ауыстырып көшіп жүрмейді. Керісінше мыңдаған жылдар бойы бір орында тұр. Ән салып тұратын мұндай құм төбе әлемнің 6 елінде ғана бар. Осы бейнеролик не жайында екен? Дұрыс айтасыңдар, Әншіғұм төбе жайында екен. Олай болса, 30-ші тапсырмаға назар аударайық. Мәтінді мұқият тыңдайық. Әншіғұм. Жетісу өңірінде орналасқан құмды төбе Әншіғұм деп аталады. Биіктігі 150 метр, ұзындығы 8 километр, ені 3 километр. Құм төбенің бұлай аталуының өз сыры бар. Жел соққанда майда құм түйіршіктері сусылдап төмен қарай жылжиды. Осы кезде сырнайдың үніне ұқсас таза, әдемі әуен естіледі. Егер жел күшейе соқса, әлгі әдемі әуен реактивті ұшақтың гуіліне ұқсап кетеді. Осындай ғажап әуенді есту үшін адамдар оған әдейі баратын болған. Табиғаттың мұндай ғажап әншісі ешбір елде жоқ. Жоспарды толықтырып, мәтін бойынша мазмұндама жаз. Жоспар. Әншіғұмның сипаты. Әншіғұм аталу себебі. Тапсырманы орындап болсақ, жоспарды тексеріп көрейік. Жақсы, сендер де жоспарды осылай құрды деп ойлаймын. Осы алған мағлұматтарды пайдаланып, мазмұндама жазыңдар. Орындаған жұмыстарымызды дескриптор арқылы
тексерейік. 31-ші тапсырма. Порталасымен диалогты оқып, әрі қарай жалғастыр. Жарайсыңдар, өте жақсы. 32-ші тапсырмаға назар аударайық. Өзіндік жұмыс түрінде орындаймыз. Сөздердің тасымалдану түрлерін көрсетіп, жазыңдар. Тамаша. Өте жақсы орындадыңдар. Мына дескрипторды негізге ала отырып, жұмысымызды тексерейік. 33-ші тапсырма. Алдымен әріптерді мағыналы сөздер шығатындай етіп, ұяшықтарға орналастыр. Содан соң, нөмір қойылған ұяшықтардағы әріптерден сөз құрастыр. Нақты жауап арқылы тексерейік. Өте жақсы, жарайсыңдар. Осы сөзге дыбыстық талдау жасаңдар. Керемет! Ендеше, бүгінгі сабағымызда не үйрендік, не білдік, қорытындылайық. Дұрыс айтасыңдар, тілдің дыбыстық жағын зерттейтін сала фонетика деп аталады. Бүгінгі сабақ бойынша оқу тапсырмасы. Тапқан сөзіңдегі құс туралы дереккөздерден ақпарат жина. Олай болса, нысана әдісі арқылы кері байланыс жасайық. Бұл тақырып маған өте қызықты болды десеңдер, сары түсті шеңберді. Маған бәрі түсінікті болды десеңдер, қызыл түсті шеңберді. Маған көмек қажет десеңдер, көк түсті шеңберді таңдап алыңдар. Осымен сабағымыз аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңдар.